Армандарыңа жете беріңіздер. Тек мынау дастархандарыңыз қуанышқа, тойға жайыла берсін. Әумин. Өйстіп жиі кездесіп, О, соны айтшы. жүре берейік. Аман болайық. Сол үшін алып қоямын. Ал, давай. Ал, давай. Кәне, кәне, сол үшін алып қойыңдар. Мен қазір келеді, сенен кейін ішемін. Кәне, виномен закусывать етейін. Арақпен іш, Гүлшат, виномен закусывать. Барғасын Мәке қарап отырады, менің келіндерім сұп-сұлуын ай деп, ішеді, әдемілеп те ішеді өздері деп. Сізбен өшіп сөйлеспеймін. Құдалар аман болсын. Қош той бола берсін. Әумин, айтқаның келсін. 50 жас деп жатырмыз ғой. Осындай 50 жастың әлі де екеуін тілеймін. Әрқашанда осы қалпыңнан тайма, жүзіңнен күлкі кетпей, осы жадыраған күйіңде, жақсы көрген күйіңде осылай жүре беруіңе тілектеспін. Мынау Клара екеуін құрастырып, мынау өсіріп жатқан ұл қыздардың қуанышын бірге бөлісулеріне тілектеспін. Мына жылқы жыл деп жатырмыз ғой, жылқы жыл осы оттың басына қуаныш әкелсін. 2014 жаңа қуанышты айтып жатырмыз ғой, грант иегері болсын деп, соған тілектеспіз әрқашанда. Кенза. Мынау оттарымыздың басында әрқашан осындай той болсын, мынау жылқы жыл барлығымызға табыс әкелсін. Әумин. Үйлерімізде ақша көп болып, осындай ағайын туыстың арқасында үлкен кісілеріміз аман болып жүре берсін дейміз. Тағы да осы жаңа жылқы жылдың басында бас қосқанына тағы да рахмет айтамыз. Ey canım aman бол. Иқын давай. Ауыл банкінің бастығы. Биік болсын, құтты болсын барлығы да. Құдай жолы өтсін, құдай жолы қабыл болсын. Елдің жасы 50 дейді өзі. Жасай беріңіз. Рахмет. Ал балалардың осы Қуаныштың, Мәдинаның, тағы атынан келген қыздардың қызығын көріп, осындай ойын күлкі қуаныштың арасында жүре беріңіз. Осы жылы барлықтарыңызға табысты жыл болсын. Арман дейтін жылға киелі жылдарынан бірі. Жұмыстарыңыз жемісті, өмірлеріңіз келісті болсын. Әумин. Енді мен де айтайын, енді айғырдай ақырап жүре берсең. Біз солай сөйлейміз. Саған қалай, менің бауырларым қалай айтады? Әумин. Ішіп жатырмын, ана жақта, бұл жақта іше алмағасын келіндермен ішіп жатырмын. Кәне, ал. Пьем? Пьем, кәнекей, ал. Эй, ақан, давай. Кәне, кәне, мен аламын. Allah kulak versin, kan alayım kan şöyle. Asma asma. Кәне, ал сіздерге қараймын мен. Кәне, кәне, аламын мен деген, давайте. Қош, алам, алам, алам мен. Давай, давай, құдағай саған қараймын ғой, көкем ау. Мақсат. Алып кетеді. Ұлжан тағы дайындап қоя сал, сен бермесең құрсын, мына жақта ешкім мас болып қаласың деп арақ бермейді. Реке іштіңіздер ма? Ашеке, қалайсыз? Шәке, туған күнің құтты болсын. Менің сәуім жасым ұзақ болсын. Жаным сол. Қалайсыңдар? Бачы, жағдай бәрі жақсы. Нормально живем, да? Әзеш ханым. Әзеш. Ағайынды кісілер не айтып отырсыздар? Кім жөнінде? Бұлар жөнінде. Айтамыз ба? Ешкім жалаңаш емес. Адамға сіз керек, ақ көңіл керек, бауырмалдық керек деп тілеймін. Қалған бәрі бар. Ақша болса бәрін сатып алуға болады. Адамның көңілін сатып ала алмайды. Сондықтан көңілдеріміз Құдай кең болсын. Мына жайған дастархан нан көп болсын. Сабыржан менен барлықтарыңыз уайым қайғыларыңыз жоқ болсын. Еліміз тыныш болып, патшамыз аман болсын. Амандықта жүріңіз. Әкеміздің көзін көрдік. Әр құдағайын бір жалғыз қылып отыратын еді әкеміз. Берімхан апа енді қартайып ол кісі де келе алмайды. Бағана Тор апа келіп кетті. Әсия апа да қызында. Әр құдағайын менің бір жалғыз деп отыратын еді. Сіз жүре беріңіз, шешеміздің көзін көрдіңіз. Клара бақытты, сізде анасы бар. Анасы бар адамда қартаймы? Бақытты, анасы бар. Анасы бар адамда еш уақытта қартаймас. Мұқамас. Ай-хай! Ал, Мәке? Ой, 5 жыл біткен жоқ. Осы биыл Мәке үйленсін деп те айтыңыздар. Осы үйленіп сабырдың түбінде кейін. Мен де Мәкеңнің тілегіне қосыламын. Мәкең бастан аяқ бәрін қалдырмай айтып кетіп жатыр ғой. Сабырды босануға шешем больницаға кеткен. Ол кезде үлкен кемпіріміз бар. Бір ақсақал шалды келіп шыққан. Кешке жақында. Мынау кім дейміз ғой жаңағы. Сөйтсе бұл кезде ораза айында ма жаңағы киіз сияқты неғып жүретін адам. Құдай қосады дейді. Біраздан бері Құдай жігіт болып араласып, Кларажанның арқасында көлдері көктеп, өрісіміз кеңейіп жатыр, Құдайға шүкір. Ақ жүректен шыққан тілекті ақтарып айтып жатсыздар, сөздердің бәрі осы қабыл болсын деп тілеймін. Беріп жатқан Құда жолысы тағы қабыл болсын. Барлық жаңағы әкеміздің әкесінен бастап бізді тұрып айттық, барлығы әйтеуір ырза болып жатсын, тілектес болып жатсын. Өмір өзен дейді, өмір қамшының сарыздай дейді. Сол өмірге, сол кісілердің барған жері өмірдің заңдылығы біреуге ерте, біреуге кеш. Былтырғы жыл, алдыңғы жыл біз үшін өте ауыр жылдар болды. Бір кезде өмір алдын берер дейді, бір кезде өмір артын берер дейді. Құдайға шүкір, мінекей алдына беріп, Алла тағаланың арқасында Құдайға шүкір жақсы келе жатырмыз. Биыл жылқы жылы келді. Ақкөкеге берейін ба? Елге де жақсы. Той басталып жатыр. Сол қартайған үйді жаңартып, биіктетіп, әйтеуір өсіп келе жатқан ұл қыз бар дегендей, тағы құда жекжат бар дегендей, сол осы үйдің ішінде сондай қуанышқа толы болсын. Үйге келсек жаңа айтып жатырмыз, қыз деген қонақ, қыз деген тілекші, өседі екенбіз, өнеді екенбіз, Қол көтер. жан-жаққа ұшырып Шырған қолын көтер. Сол елдің жерін Қолын көтерсе қашпай, видео. Бірақ дегенменен жүрегіңнің жұдырықтай жүрегіңнің жартысы өзінің төртін жағында болады. Ол еш уақытта да естен кетпейді. Осылардың жаңағы бір жаман аты шықпасын, осылардың тауығының тұяғы сынбасын деп сол жақта жатып тілекші болса қыз балдар деп тілеймін. Өзім менің әкем қызды жақсы көретін тұғын. Қыз деп айтқызбайтын тұғын шешемізге. Құдайға шүкір, мінекей әкеміз өмірден кеткенмен, шешеміз өмірден кеткенмен, орында бар оңалар, орында жоқ жоғалар деп өмірге келген сәбилері мінекей азамат болып, ақсақал болып алды. Немере сүйіп, шөбере сүйіп жатыр, Құдайға шүкір. Соның ішінде де жаңағы қалғаны бір төбе, Сабыр менен Клараның орны бір төбе деп білемін. Мен Алматыдан келейін, басқа жақтан келейін, қуанышқа келейін, жақсылыққа келейін. Мына автобустан түсіп бірінші ақ маңдайын тіреп осы үйге келіп, нанды ауыз тиіп, содан кейін барып қалған бауырларымның қуанышына барамын. Өйткені әке шеше мына жерде отыр. Есігі жабылған жоқ, Құдайға шүкір. Иә, сабыр тойға келсе, Клара жаным отырады. Иә, нан алсын, шай алсын, қалған жерге барады. Сол көрген тілек, сіздердің тәрбиелеріңіз, Мұрат ағадан көрген тәрбие, Мұрат ағаны мен жақсы білемін, бала күнімнен білетін мен ол кісіні. Иә, Құдайға шүкір, жаңа Гүлназ айтып жатыр ғой, біреуі әкем, біреуі шешем деп. Рас, басқа балдар бір төбе, Мамырым бір төбе, қалған балдар бір төбе, ал Сабыр менен ол Клараға енді ешкім жетпейді. Өйткені қара шаңырақтың жақсы тілектер айтылып жатыр. Осы жиналып жатқан қауымның бәрі сіздің қуанышыңызға ортақтасып келіп жатқан кісілер, осы кісілердің бәріне отбасыларында қуаныш бола берсін. Екіншіден, Сәке, сіздің туған күніңіз құтты болсын. Туған күннен туған күнге жете беріңіз. Клара екеуіңіз бақытты өмірлі болып, жайған дастархандарыңыз бұндай қуаныш тойға жайылсын. Ал жиналған қауым, мына біріншіден 2014 жыл құтты болсын. Оттарының басына құт берекесін алып келсін, мына жылқы жыл, киелі жыл киесімен кірсін, асаулатып қуанышымен кірсін. Мына бауырым, құтты болсын, сау өмір жасың ұзақ болсын, главное денсаулық, көрінген жандарыңыз аяғыңмен екеуің бірге көріңдер, аман болыңдар. Клара менің әр подружкам, әкем де, шешем де, әке шешем өлген жоқ біздің. Әр подружкам, әр қуанышымды да бөлісетін, жаңағы ренішімді де бөлісетін. Аман болыңыздар, бақытты болыңыздар семьяда. Қаншама? Қартайғанда өте қыз болып алды. Сот жоқ мына қызға. Мен жеңілдім мына қызда бағанадан бері. Я қой деп айтқыза алмаймын, я былай жүр деп айтқыза алмаймын. Аман болыңыздар. Осындай кішкентай қуанышты мына ақ көңілмен үлкен мынау шаңырақтарда кездесе берейік. Аман болайық. Ел тыныш болсын, қарын тоқ болсын, уайым жоқ болып, жегеніміздің бәрі қой болып, ішкеніміз арақ болып, көңілдетіп жүре берейік. Главное денсаулық, ел тыныш болсын. Мына көрінген балдардың қызығына тоймай жүре берейік. Мына үлкен кісілер аман болсын, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Сол үшін.